оралхан бөкей атау кере тағаның сөзі Шалы үйге кеткен соң таған нежелгі әдеті бойынша сыртта қалды шал әңгімесі шым бойына тарап жанын жадылап тастығандай жабырқау әлден айы қалмады. болмысың болар болмыс тірлігін алданып арпалысы өте шығар адам өмірінен аянышты не бар бұл жалғанда Шалағасың сараптап айтқанын нұққаны мәңгіліктің алдында пенде шіркін әрқашанда жеңеміз деп жеңіліс табатыны сөйте тұра кештік құмыр үшін түстік мал жиятындығы бұл дүниеден кімдер өтпеді қаһарынан қан тамған қан байлықтан бастау ағызған бай мұқым әлем дауысына қартқан құламалар. кәне солардың мың жасағаны кәне солардың ол дүниеден қайтып оралғаны сонда не үшін өмір сүру керек бәлкім ұрпақ үшін ұлт үшін бірақ сол ұлтқа мен секілді алқаш жоқ болмаса ерік секілді топаста тоғыша ұрпақ керек пе неге біз осы ұрпақтың рухы мықты дені сау дәулескерде күрескер өз ана тілін қашығынан артық ардақтайтын асыл тектілік үшін ізгілікті әрекеттер үшін тәрбиелемейміз азап шегіп жарымжанда шармес қолда дүбірі ұлт қайналып, азып тозып азғыны құрып кеткеніміз ләзім ау ал шалдың әрекеті ше тығырықтан шалғы жолы осы ғана ма жо жоқ бұл амалсыздың күйін кешкен тым тым жіңішке жол сонда не істеу керек егер қаладағы қазақтардың қалың ортасына барып былай десек о ағайын ес ақылдарыңды жиыңдар біз қатыгезденіп барамыз біз имансызданып барамыз біз айналайын анамыздың ақ сүтін ақтай алмай жүрміз бір күнгі қызды қызды қызық қамастанып, тасыраңдап кеттік көзімізді шел басты көңіліміз көр жігеріміз құм болып құрдым дәуреннің әләуләйін шырқап жүрміз тамаша өмірдің тасқынымен ығып ағысып ағамыз келіп ағысқа қарсы жүзу не шаға қарай ұмтылу жоқ жер бетінде өзімізден басқа адам жоқтай жоқтан өзгі кісілеміз қатқанша күлеміз сілікпеміз шыққанша бір бірімізге үреміз о ағайын сондағы мақсатымыз не Тір жүру тміскі өмір сүру ме бейне тоқтап қалған сағатта, бұрап қайта жүргізгендей қара шапанды түннің етегін түріп ай шықты дүние сүттене бастаған